Еліміздің ауыл шаруашылық вице-министрі болып Төлеутай Рахымбеков тағайындалды. Бұл жөнінде министрліктің баспасөз қызметі хабарлады. Ол 1964 жылы 19 шілдеде Қарағанды облысында дүниеге келген. 1986 жылы Қазақ ауыл шаруашылық институтын тәмамдаған. Сол жылы Қазақ ауыл шаруашылық институтында еңбек жолын бастаған Төлеутай Сатайұлы түрлі басқармаларда. Сәтбаев қаласының әкімінің орынбасары, ауыл шаруашылық министрлігінің басқарма бастығы, ауыл шаруашылық министрлігіне қарасты Қазагроинновация президенті, премьер-министр орынбасарының кеңесшісі қызметтерін атқарған.